Елімізде интернет пен байланыс желісін жүргізетін мамандарға сұраныс артқан, сол салада жұмысшы дайырлайтын Алматыдағы телекоммуникация және машина жасау колледжіндегі білім алушылардың өзі қазірден ақ өндірістен орын тапқан. Себебі олар соңғы үлгідегі технологияларды жетік меңгерген, қырсығын білетін дайын мамандар көрінеді. Ал оған оқытушылардың айтуынша білім беру жүйесіндегі заманауи әдістер септігін тигізген. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырсын. Бүгінде Алматы телекоммуникация және машина жасау колледжінде болашақ мамандар оқытып жүрген мұғалімдердің бірі Аслан Әшірбаев. Ол былтыр Қытай Халық Республикасында тағылымдамадан өткен. Қазір сол шетелде жинаған білімін бөлісіп, 5G интернет жүргізудің қырсырын үйретуде. Педагогтың айтуынша, мұндай жаңа әдістердің арқасында кейін шалғай ауылдарға дейін сапалы желі жүргізуге болады. Жаңалықтарымызды оқу бағдарламаларына енгізіп, өзіміздің өндірістік сабақта қолданып келеміз. Бұрында мысалы үшін өзіміздің сабақтарымызда байланыс саласындағы монтаждау жұмыстарын ғане жүргізуді үйретсек бөлім алушыларымызға. Қазіргі таңда IP адрестерді енгізу, станцияларды баптау, модемдерді баптау, виртуалдық интернет желісін құрау, сондай сын сабақтарды үйретіп жүрген балаларға. Оқу барысындағы жаңа әдістен бөлек жас маман жобасы аясында жасақталған шеберхананың да білім алушыларға берері көп. Мұнда жастар радиотехника, электроника және телекоммуникация бойынша кәсібилігін арттырып, технологиямен жұмыс істеуді жетік меңгеруде. Бүгінде дәл осы шеберханада білім алушылар өзінің біліктілігін тек теория жүзінде емес, тәжірибе жүзінде де арттырып жатыр. Яғни осы аядай ғана кабинетте талай жас өзінің мамандығына сай, яғни телекоммуникация саласына қатысты барлық құрылғымен жақын танысады екен. Колледж директорының айтуынша, жаңа әдістерді үйренген білім алушылардың өзі бүгінде өндірісте таптырмас маман саналады. Қазірден ақ болашақ жұмыс орын тапқан жастарымыз көп дейді. Телекоммуникация саласы бойынша оны тереңдетіп, программаны, жаңа программаны енгізіп, оқыту. Ол дегеніміз бізде телекоммуникация саласына үлкен жаңегінде мүмкіндік беріп отыр деп айтқым келеді. Біз заманға сай, заман талабына сай мамандарды дайырлауға міндеттіміз деп ойлаймын. Айта кетсек, мемлекеттік колледжден былтыр жалпы 10 оқытушы шетелдегі тағылымдамадан өткен. Арасында басқа саланың шеберлері де бар. Біліктілікті арттыруға оларды Қытайдан бөлек Еуропа елдеріне де жіберген. Сондағы мақсат – цифрлық білім деңгейі жоғары құзыретті болашақ маман даярлау және терең білім беру екен. Оразай Нұртайұлы, Ялкун Жанажмжан, Алматы телеарнасы.